Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін біздер Майнкрафт ойнайтын боламыз, яғни біз сіздерге бір зат көрсететін боламыз. Қазір лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп кетейік. Ал давайте видеоны ал көрсетейік. Так, бірінші біз, әрине, найзағайны қоятын боламыз. Короче, осы жақтағы мобтарға, короче, шақырса, криперді шақырса, о аңдай. Жіберген суреттер бар ма? Осы мобтар қазір шығарамыз. Міне, крипер шығарсақ, ол кәдімгідей мықты болып кетеді. Қазір көрсетеміз. Міне, шығарамыз. Кім мықты жеді? Міне, қазір біз оны жағамыз. Міне, мынаны жардық, жардық, қараңыз. Енді кәдімгідей криперні жағамыз осымен. Қазір жардық. Міне, жарған кезде мынау слабый, мынау мықты, екі есе мықты. Мынау жағылғаны, қараңыз. Келесі модқа кетейік. Сиыр. Қоңырға айналып кетті ма, саңылаулық па? Енді мына шошқаны өлейік и сосын жетілді өлеміз. Так, бірінші жетілден бастайық. Ой, қайда, қашпа! Мыстанға айналып кеттік. Біздің жетеміз мыстанға айналып кетті. Енді шошқамыз, шошқа. Ол кәдімгідей пингвинге айналып кетті, кәдімгідей пингвинге айналып кетті. Осымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп кетейік. Ал давайте, достар, давай.